Бірінші және үшінші жылу электр орталықтары алдағы жылыту маусымына дайындық паспортын алды. Құжат энергия жабдықтарының сенімді жұмысын қамтамасыз ету үшін іс-шаралардың орындалғанын растайды. Бұл туралы Қарағанды энергоцентр компаниясы хабарлады. Бірінші жылу электр орталығында энергетикалық және су жылыту қазандық агрегаттарына күрделі турбинаға кеңейтілген ағымдағы жөндеулер жүргізілді. Сондай-ақ, үш энергетикалық және екі су жылыту қазандық агрегаты, үш турбина қамтылды. Нөмір бірінші қазандық агрегатына ағымдағы жөндеу жұмыстары аяқталуда. Ал үшінші жылу электр орталығында қазандық агрегатын күрделі және бес қазандық пен төрт турбинаны ағымдағы жөндеу аяқталды. Нөмір үшінші қазандық агрегатын ағымдағы жөндеу аяқтау сатысында. Көмір мен мазуттың нормативті қоры құрылды. Тексеру барысында генерациялаушы және жылу желілік жабдықтардың төмен температура жағдайында жұмыс істеуге, диспетчерлік жүктемелер кестесін жүргізуге, техникалық дайындығына ерекше назар аударылды. Сондай-ақ, персоналдың дайындығы, қорғаныс құралдарымен және арнайы киіммен жасақталуы бақылауға алынған.